Қазақтың жаманшылыққа үйір бола беретұғынның бір себебі жұмысының жоқтығы. Егер егін салса, я саудаға салынса, қолы тиермет. Ол ауылдан бұл ауылға, біреуден бір жылқының майын сұрап мініп, тамақ асырап, болмаса сөз аңдып, қулық сұмдықпенен адам аздырмақ үшін. Яки азғырушылардың кеңесіне кірмек үшін пайдасыз, жұмыссыз, қаңғырып жүруге құмар. Дүниелік керек болса, адал еңбекке салынып, алған кісі ондай жүрісті иттей қорлық көрмей ме? Өзінің кәсібін тастап, кезегендікке салына ма? Малдылар малын өңкей малшыларға, бала шағаға тапсырып қолдағы құдай берген азды көпті дәулеті қызықсыз көрініп, оның ұрып өріге жем болып, қарға жарға ұшырауына шыдайды. Пыш-пыш кеңестен қалып, бір ауылға барып қулық сұмдық жасап жүріп, тегін тамақ жеп, ыржыңдасуды қысқартуға шыдамайды. Не үшін десең, халыққа әдет жол болған соң шаруаға пысық, мал бағуға, мал табуға пысық. Ол өнерлі кісіге қосылмайды. Я өзі пәлеге шығаруға пысық. Я сондайлардың сөзін естігенім, білгенім деп елге жайып жүріп ырбыңдауға пысық. Өнерлілерге қосылғандай көрінеді. Сол үшін осы күнгі қазақтың іске жараймын дегені өзінің азды көпті біреуге қоса салып, көре жүр, көздей жүр деп басын босатып алып, сөз аңдып, тамақ аңдап, ел кезуге салынады. Бұл кісілерге байлық та мақтан емес, ақыл абырой да мақтан емес, арыз бере білу, алдай білу мақтан. Бұл екеуі қолынан келген кісі салт атты сабау қамшылы кедей де болса, аз да болса орны төрде, майлы атқа, майлы етке қолы жетеді. Жел өкпелеу мақтаншақ байларды, сіз айтсаңыз отқа түсуге бармын деп желдендіріп алып, шаруасын қылмай-ақ, малын бақпай-ақ, содан алып киімін бүтейтіп киіп, тәуіратын мініп алып, қатарлы бір құрметке жетіп жүре береді. Ол бай өз тыныштығында білмейді, бос шығындағаның да ескермейді. Бір кісіме сөйлесе, мұны қайтеміз деп бағанаға антұрғанмен ақылдасады. Ол сиырдың жорғасы секілденіп, қарайғанда жалғыз өзім болсам екен деген ниетімен және де ақылдасар досы көбейсе, қадірім кетіп қалады деп ойлап, ой, тәңірай, соны білмей тұрсыз ба? Ол ана құлық қой, бұл мұна құлық қой деп, оған бүйдей салсаң болмай ма деп, бар оңбаған жауапты үйретіп, амалшылықтың жолын үйретем деп, ол байдың өзін кісіге сенбейтұғын қылады. Және байдың өзіне де адам сенбейтұғын болады. Байдың өз жауабы, өз мінезі оңбай тұрған соң, бағанаға кісі бұзылса, әлгі антұрған бағанағы байға, мен айтпап па едім, оныкі қулық сөз деп, міне көрдің бе деп, екіншіде тырт етпейтұғын қылып алады. Ендігі жұрттың ақылы да, тілеуі де, қарекеті де осы.